Қостанай облысының Алтынсарин ауылындағы шаруашылықтың техникалық паркі су жаңа ресейлік К-744 тракторларымен толықты. Бұл екі елдің арасындағы интеграциялық процестің жемісі дейді аймақ басшылары. Петербург зауытында жасалған 16 трактордың жалпы құны 500 миллион теңге шамасында. Оны жергілікті шаруашылық ешқандай несиесіз өз қаржысына сатып алды. Ал алыс-берісінің жеңілдеуіне Қостанай облысы мен ресейлік трактор зауыты арасында жасалған әріптестік меморандум септігін тигізді. Осы келісім бойынша техниканың құжаттарын рәсімдеп, сатып алушыға жеткізуді экспорттаушы жақ өз мойнына алған. 100 мың гектардан астам алқапқа егін салатын бұл шаруашылық ауыл тұрғындарын толықтай дерлік жұмыспен қамтып отыр. Сегодняшняя техника, которую мы видим, это уже... Бүгін біз көріп тұрған техника барынша жетілдірілген, жергілікті климатқа қолайлы, өнімділігі өте жоғары. Бұлар жайлылығы мен жалпы сапасы жағынан канадалық, еуропалық тракторлардан кем түспейді. Сондықтан ол біздің диқандардың табысты еңбек етіп, мол өнім алу мүмкіндігін арттыра түсері анық.